Қазір әлемнің бірқатар елінде де дауыл мен тасқын болып жатыр. Ресейде су басқан үй саны 10,5 мыңға жақындады. Осындай апатқа Австралияның Сиднейде тап болған. Ал Британия мен Ирландияда алапат дауыл соқты. Тақырыпты Арыстан Рысбек жалғастырады. Ресейде қар тезеріп, өзендер арнасынан асып, мыңдаған адам қауіпсіз жерге қашып жатыр. Соңғы мәліметке қарағанда, елдің Орал, Сібір, Еділ және орталық аймақтарындағы 39 облыста 10400-дей үйді су басқан. Орал тауларынан бастау алып, Каспийге құятын Жайық өзені жұма күні бірнеше метрге көтерілді. Соның салдарынан Орынбор облысындағы Орыс қаласындағы дамба жарылды. Ал Ирландия мен Ұлыбританияда ойран салған Кэтлин дауылы тіпті күшейе түскен. Сұрапыл жел сағатына 110 шақырым жылдамдықпен соғып тұр. Осыған байланысты екі елдің әуежайларында ұшақ рейстері доғарылды. Ал мен аралында ауа райының қолайсыздығына байланысты сары түсті ескерту жарияланған. Себебі мұнда бүгін және ертең жауын төпеліп, су тасуы ықтимал. Австралияның Сиднейінің солтүстік батысына жүздеген адам үйлерін тастап кетті. Халықтың қауіпсіз жерге көшуіне жауыннан кейін басталған алапат тасқын себепші. Бүгін Британияның Guardian газеті хабарлағандай, эвакуациялану туралы бұйрық Сиднейдің өзінде ғана емес, оның маңындағы бірнеше қалашықта да әлі күшін жойған жоқ. Арсен Асбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.